Дін министрлігіне жұмыс керек болып жатыр, пресс-секретарь керек болып жатыр, пресс-службаға адам жинап жатыр дегесін сонда хабар естідім. Сосын мен ойланып қалдым, ол қандай министрлік? Дін министрлігі. Религия, религия и гражданское общество дейді. Сосын мен бүйттім, жаңағы министрліктің қабылдауына жазылып қойдым. Құдай қаласа 27 сәуірде кіру керек күн. Сонда мен білейін дедім, қандай адамға барам бірінші, сөйлесейін, егер де жеткізе алмайтын болса өзім осы видеоны берем. Сондықтан егер де сіз дін министрлігіне айтатыныңыз болса, айтып қалуға болады. Министрлігі ол деген жаңағы елбасыға бір ұсыныс жасау керек, дұрыс па? Өткені деген ол зерттеу керек, қоғамда не болып жатыр, қандай ағымдар бар. Орыс конфессия, мынау конфессия, еврей, бәрі түсінікті ол. Бірақ қазір жаңағы саудаға түсіп жатқан, тартысқа түсіп жатқан өзіміздің қазақтың діні. Енді осының бәрін айтып біз айналып келгенде зерттеймін деп жұрттың миын ашытып жатырмыз да қазір. Ой, анау мынадан шыққан, мынадан шыққан, бәрі бос сөз да. Енді қазір мен айтарым да, осыны бір құдай таныту керек та, амал керек. Дұрысы, ең дұрысы төте амал керек та. Одан жұрттың бәрі ана зерттеп, не болды, салафизмді ананы зерттеп, одан түк пайда жоқ та. Түк пайда жоқ қазір. Соған не пайда болып жатыр? Күннен күнге ұшығып жатыр да. Бұл жерде бір ақ нәрсе бар. Мына қазіргі теріс ақпаратты қара ақпаратпен күресу керек халықтың деген. Яғни сіз дін министрі не деп айтатын едіңіз? Дін министріне бір ақ нәрсе бар қазір айтатын. Біз мына көп сөзден осы амал көшек та. Мына ол амал қандай амал? Қазір мына 136 жер ошақтары бар. Мінекей сонан пайда болатын қаншама мың осы ошақтар бар. Әулемен мына біздің зиратымызды өлі разымы тірілмейді. Біз осы халықты мына өлілерменен байланысу, тазару, рухани сол жағын біз енді қайтадан қолға алу керек та. Бұлақтар кетіп жатыр. Мысалы, осы жерден Астана қаны 7 қаладан бұлақ ашылу керек. Кәдімгі емші болатын. Яғни дін министрлігі елбасына жеткізіп, мемлекет тарапынан бір қолдау болу керек. Ол елбасына жеткізгенде қалай ол елбасына жеткізбей ештеңе шешілмейді аға. Елбасына жеткізбеген неге шешілмейді? Шешілгенде жақсы шешіледі. Бұл қана ертең жұрттың бәрі осылардың бәрі біреуінің сол отырған министрдің солардың балдарын біреу қыспаққа түсіп, біреуіне қандай өлім көбейіп жатыр. Халық эволюциялық рухани көтерілетін дәрежеге келді. Түк шешілмейді деп отырған кезде, қазір елбасы шешу керек деп отырған кезде, қазір бүкіл халықтың рухани төмендетіп алдық. Біз қазір мына қанды соғыс дәрежесіне келдік. Төмендеп кеттік. Даже деген совет үкіметіндегі атеист уақытынан да төмендеп кеттік. Одан да төмендеп кеттік. Бүкіл арсыздықтың, ұятсыздықтың несін осы халық ертең қоянады да, халықтың өзі шешетін болады да. Сол кезде осы мына дін министрі отырған, қаз отырғандардың бәрі айналып келгенде сол халықтың бір ұрпақтары ғой отырған. Осы халықтың бір бөлшегі ғой. Отырып алып бәрі білімменен тек зерттеп отыр, бір компьютерден көшіріп алады да, келесіге жібереді. Сосын аңдығандар сайт осының бар. Бұлардың бәрін енді қазір мейлі онында жасай берсін, оған біздің ешқандай, бірақ амал керек қой. Осы кезде амалға көшу керек. Құр амал жоқ, құр сөз. Ана Мамин мырза жылда неған кезде мына дәстүрлі дін дейді. Әуел дәстүрлі не дін, дәстүр деген не екенін түсініп алу керек та. Сондықтан енді сіз айтатын не мынау, қазіргі бізге халыққа не керек? Дін министрі қазір алдағанды қою керек та халықты. Мына масқап мынау деп қазақтың өзінің дәстүрін, қазақтың өзінің осы салтын, осы абайын түсіндіретін осындай ашу керек. Телевидение болу керек бізге, мына көгілдірілген керек. Халықтан шыққан өзі ақсақалдар бар. Осы мынау қазір мынандай жағдай болып тұр да, біз мыңдаған хикметті халыққа көрсете аламыз да, болып жатқан. Мыңдаған аурудың түрлерін, қалай жазылу түрлерін көрсете аламыз да. Бұлай емделуге болады деп, бұлай тазаруға болады деп. Сол сияқты мына жұрттың бәріне бір адамнан неге ол аян сұрау керек? Аянды жорудың түріне қалай жетуге болады? Осындай халыққа енді ана Құран жаттатып, бір оны арабша дәрістің керек жоқ, қазаққа кәдімгі осы мына дінді қалай меңгеруге болады? Қазақтың дәстүрін қалай меңгеруге болады деген қазір дәріс беретін ашу керек та? Мектептер ашу керек. Жақсы жеткіземін. Жұрттың құртын өлтіретін не болды? Мына ауруға ем іздегенше ауырмайтын жол іздедік. Менде тақырып тұр, дін министріне соны ұсыныңыз. Мына осы ауруыңызға ем, соны зерттесін. Сонан кейін енді мына азаматтық ғылым мектебі деген ол құрашын қана бір емес, бұл жерге нағыз ғалымдар тарту керек. Біз оған ұсыныс береміз. Әлемде көптеген құпияны шешуге болады. Математиктер келу керек. Бізде мына сандық түрмен Құран теологиясын шешу керек.
Бұл жерде тағы біз мына Нобель сыйлығын алатын ол қанық аурулар қарапайым емдеу түрлерін тағы әлемге таныстыруға болады. Сондықтан енді бізге мына ойпат қазіргі жағдайда мына дін министрі қазір қарапайым ғана мына ненің кейіптің мына Нигерияның кейіптің қаласы 2004 жылы неғылған екен, адам сыртқа өрісін зерттеп жатыр, біз көп нәрсені неғылды дейді. Сол нәрсенің бәріміз баяғыда өтіп кеткен, соны таза амалын жасап олар таба алмай жатыр. Мына рухани мына рейтинг жасау кез келген мысалы осы мүмкін милициясы болсын басқа болсын барлығын мысалы мекемелердің біз рухани рейтинг жасап бере аламыз. Сондай министрлердің. Иә, министрлердің өздерін. Иә, соны бүкіл яғни. Сол дін министріне сіз ұсыныңызшы, сол бүкіл неден бізде сол отырған рейтинг болғанда рухани рейтинг. Рейтинг аруақтың, Құдайдың көзқарасы. Күзін құны. Соның бәрі отырған сол өзінің тұрған қарамды солар лайық па, сол орынға лайық емес па? Сол дінді қаншалықты біледі екен? Рухани жағынан айтып бере аласыз. Ішкі тазалығы қанша екен оның? Ішкі дүниесінің тазалығы қанша екен? Соның бәрін біз жасай, соны жүйе құрайық, біз соны берейік соны. Соны беріп отырайық. Сонымен жұмыс істесін. Енді тағы тәжірибе жасатын, айтып отыр ғой, біз анау дейді, детектор лжи дейді да, өтірікті анықтайтын құрылғы. Соны бір қанша миллионға сатып алады екен да, соны түк керегі де жоқ, біз кез келген мына осы милиция бастығына соның құрамдағы барлық несін рейтингтен өткізіп бере аламыз да. Ол құдалау емес, яғни мынаның мынандай кемістігі бар, оны түзеуге болады. Мына жігітке мынаған сенуге болады, ол өйткені ол адал екен, иманды екен деген сияқты. Осындай мен енді біз жасап көрсеттік қой, осы қазір имамдардың рейтингін жасаптық, ел билеушінің рейтингін жасаптық, әлі де тоқтатпаймыз, жасаймыз. Енді әрі қарай енді дін министрінің нені ұсынуға болады? Біз мынау осы әулиенбилердің бәрін біз мына паспортын жасап берейік, қандай жұлдызбен байланысты, қандай ем шипа алуға болады, осыларды мына паспортын жасап қойсын, соны жарнамасын біз өзіміз не қылады. Сосын дін министрі тағы не ұсынуға болады? Қазір міне әлем таңғалдыратын пайғамбарлардың бастарын көтеруге болады. Мінекей бұған мазхабтың не, оның шариғаттың не рұқсаты керек? Қарасың ба, біз қазір анау өз кеше мына мен тағы бір айтып кетейін, сәдуақ бірінші келгеннен кейін садуақас қажы мешітіне бардың ғой, соны мынау сонда имам айтып тұр енді, ұрықпен дейді, тән дейді, екеуі ғана дейді бір бірімен қарсыласта өмір сүреді дейді да, мына жан туралы бірде бір әңгіме айтқан жоқ, ұрықпен тән дейді. Сонда білімінің өзі ол тән менен ұрық қоның екенін білмей тұр да өзі. Қалай абайды оқымағанда сөйтіп халықты қаншама мыңдаған халықты бүйтіп отыр. Енді осыны біз сол имамдардың өзін жан туралы үйрету керек та, білім беру. Дін министрі осы имамдарға білім берумен айналысса екен да, өздері білім алынасын. Осындай біз енді жарайды, ондай болмасын, ата жолының осы абай шәкәрімді олар өздері тікелей түсіндіре алмаса, жан ғылым түсіндіре алмаса, хал ғылымын біз үйретуді мектебін осы жер бізге не мүмкіндік жасасын, сол дін министрінде отырған солардың бәрін біз тәжірибеден өтіп өздеріне тағдырды көретін, қазақтың дәстүрін несін халқымен жалғанатын нәрсені біз үйретіп көрсетейік. Міне осыны ұсына аламыз да, кез келген осында ғана отырып компьютерді баққанша неге ол тағдырына аян көріп хабар алмайды? Неге өзі халық ілімменен сөйтіп барып, неге сосын барып біз арабтағы шейхтарды бүкіл анау тұрған қазір қырғын жасап жатқан нелерді неге шақырмаймыз? Қазір біздің астанамыздың астана деп қойды, астана деген Аллаға шығатын баспалдақ қой, 99 баспалдақты айтады, сол астана деп аты қойды. Енді баспалдағымыз бар, қазір біздің көп таңбаларымыз да жоқ, ғылыми белгілер де жоқ бұл жерде тұрған. Бір жағынан сосын енді айтып жатыр нұр сұлтан қоямыз, байлан қоямыз деп, неге біз нұр астана қылмаймыз? Нұр астана құлға болады, себебі неге? Астанаға келген әрбір жиналыс жасаған кезде олар осы жерден рухани қуат алу керек, еш жинап кету керек. Сондықтан қала мектеп нұр астана деп атын өзгерткіңіз келді ма? Жоқ, жоқ, астананы нұрландыруға болады деймін да. Соны оны иә, оның нұр астана деп өзі халық айтсын да болып, өйткені астанаға барған кезде адам рухани қуат алатын болады. Сондықтан осы астанада сондай ошақтар ашуға болады, нұр ошақтарын. Әулиенбилер бар. Тағы мінекей осы дін министріне мен айтар едім да, біз көктемде осы маңайда жер кепкеннен кейін Абылай хан атамыздың басын біз тауып берейік, көтерейік. Сол кезде мына астанаға үлкен нұр келеді. Осыдан 83 шақырым жерде жатыр. Қара майза майланған, аң терісі байланған деп басында найзасы бар, қасында соның Абылай хан атамыздың жұбайы бар, бәрі сол жерде жатыр. Соны біз тауып берейік. Сосын Жақып пайғамбардың басын қасын. Дін министрі неге сонысымен шұғылданбайды? Бұл тұрған біздің байлығымыз ғой. Енді дін министрі неге шұғылданбайды? Отырар кітапханасы тұр. Ал отырар кітапханасы бұл ағасы, бұл дін министрлігі оның бәрін деген елбасыға апарып айтады. Бірақ айта ала ма, оны айта алмай ма, оны мен білмеймін. Бірақ кеше
Сондықтан мен дін министрлігіне осы видеоны елбасына ұсынуға ұсынсын деп өзім айтамын. Онда бұл жерде мынандай болып отыр да, мен онда елбасын түсінбеймін ол кезде. Бұл кезде бұндай, себебі ол дін министрін қойғаннан кейін, ол дін министрін істерімен айналыспағаннан кейін, ол дін министрліктің не қажеті бар? Қарашы ғой, осының бәрін елбасы шешетін болса, экономи министрі экономиктан сұрақ шешілмейді, бар елбасыға алу керек. Мәдениет министрі мәдениеттен бірдеме жасауға ол болмайды, бар елбасынан рұқсат алу керек. Бұл тұрған үлкен, бұл нағыз перлік жүйе деген осы емес пе енді? Дін министрі не үшін отыр енді? Енді сонда қарапайым, мен айтқан, мен бір сол елбасына бір абыройына нұқсан келетін нәрсені айтып жатқан жоқпын, қайта керісінше елбасына қалай да құтқару қаратын жағдайды айтып отырмын. Абырой беделінен айырылып қалайын деп отыр. Осындай үлкен рухани халықты рухани қай қасіретке байлап қойып, былай шаруашылығын дамытты, керемет осындай жер жетті, бірақ екінші жағынан рухани қай қасіретке қалдырған жаңағы осындай билік өкілі болып тарихта қалып қояды. Өйткені рухани жағынан өзгерту үшін ол үлкен жағдай, ол үлкен оған түкелі жағдай, түктеген керек жоқ, оған қазақтың жете санасын, дәстүрін өзіне қайтып беру керек та. Бірақ нәрсе ғой, біз қазақпыз ғой, ол осы елдің, осы жердің қашанда мекенінің біз иесіміз ғой. Біз неге біз өзімізден өзіміз қысылуымыз керек? Мен қазақ дәстүрімізді ұстануға рұқсат керек. Жақсы аға, менің өз ойым, адамның жүрегі қараланғасын адам қорқақ болады, өзі шешім қабылдай алмайды. Енді дұрыс, осындай қорқақтық мен осыған енді Құдайдың шешімі келеді. Қазірдің су апаты басталады, халыққа қорқыныш келеді. Міне осындай қорқыныш арқылы халыққа Алла тағала осы қорқақтықты мына апаттармен тазартады. Сонда әбден қарланып қалған кезде өлім келеді. Бір отбасына жақының өлсе, саған өзіңнен өз иман келеді, қуатын. Сен өлім туралы ойлана бастайсың. Мына кеше жүрген қасымдағы не еді? Бұл өмір өлмейтіндей болды, қалай мен өліп кеттім? Енді осы халықты осы қырыла бастаған кезде елбасыларға да бәрі иман кіреді ғой. Сен міндетті түрде сонда осы халықты қазір осындай жағдайға түсіріп, сосын барып сол шешім қабылдау керек. Құдай бәрібір шешім қабылдатады. Егер де оны өтірік дейтін болса, біздің осы уақытқа дейінгі 6 ай бұрынғы жарылып келатқан, қазір жарылып жатқандардың бәрі неге 70-80% орындалып жатыр? Ақылды адам соған қарамай ма? Есі ол құдайлық хабар болмаса, ол орындамас еді ғой. Осындай жағдайға келіп тіреліп тұрып, тағы да біз енді екі менің басын ұстаған суға кетеді деп, енді елбасымыз жарайды, қарыз алған шығар, жарайды, бұл Европа мемасын біз айтып едім деп, қазақ дәстүрін, ол өзінше бір кеме ғой, ұлттың кемесі, ақыл ойының кемесі. Енді түйтіп отырып, тағы да біз енді бір Европа әлемнің бір несіне кіріп алдық та, екі менің басын ұстап отырмыз. Суға кетеміз, мен астаны ертең су болады. Сонда не болады? Қаншама халық бұның бәрі осы халықтың ортақ қазынасы ғой. Екі менің басын ұстап отыр деген мен бір сөз айтып келгім келеді да. Бір жас жігіт бар. Атын айтпай ақ қояйын, өзіне жақын деп көтер, өткенде үлкен бір лауазымда жүр мемлекет. Сол айтады да, біздің общество дейді, біздің қауым дейді, шизофрениктер дейді. Ол деген жындығылар дейді. Өткені біздер дейді, идеология жұмыс дұрыс емес дейді. Негізі қоғам екі жолмен дамиды дейді. Бірінші жол ұлттық жол дейді, дәстүр ұлт. Екінші жол межнациональный дейді. Біздің қоғам дейді, біздің яғни билік қай жолмен жаңағы дамуын әлі өзі шешкен жоқ дейді. Сондықтан біздің общество дейді шизофреников деп, кәдімгідей шынымен ниетімен айтып отыр. Ол дұрыс қой енді, бірақ айналып келгенде қандай нәрсенде оны қазақта оны бірақ нәрсемен не қойтыңда, уақыт емші дейді, уақыт төреші дейді. Біздің бүкіл біздің осы өміріміздегі барлық болатқан оқиға, біздің айтып жатқан сөзіміз, біздің жасап жатқан ісіміз, біздің игілікті, міне жақсылық, жаманшылығымыздың бәрі бізде осы әруаққа айналып жатыр. Әруақ деген не ол? Біздің тағдырымыз. Тағдыр деген не ол? Біздің уақытымыз. Көрдіңіз ба? Уақытымыз. Сол біздің осы әр адамның осында әруақтарынан барып, осы қоғамның әруағы құралып тұр. Осы қоғамның әруағына бүкіл мемлекеттің әруағы құралып тұр да. Осы бір тұтас бір жүйе. Осы енді соны енді айналып келген кезде бұны жаңағыдай бір жол мынандай дейміз, бәрі осы арқылы мына адамның айтқаны емес, Құдайдың дегені болады деген. Бәрі айтқанда бұны біз өзіміз даму жолын тамып таңдадық қой енді. Біз Еуропаның 30 елден артық боламыз дедік, 30 ел етеміз дедік, біз анау боламыз деп, мынау боламыз деп, ешқашан Еуропа бола алмаймыз. Енді осы өйтеміз, біз айттық гендерлік саясатпен әйелдерге теңдік беріп, ол керемет ел боламыз. Қайсысы кәне? Қайсысы орындалды?
енді осыны қазір дейді, бізді 73 жасқа, не 72 дейін жасқа өмір сүруді не қылды дейді. Жарайды, ол совет үкіметінде әбден шыныққандар деп атқан шығар. Енді қазір оны мына кім 72 жатысқан деп өлшеуге емес қой. Қанша анау барып әрбір ауылдың зиратына барып қараса, сол жерде сөзден көрсінсін. Неше адам айына өледі екен 72-ге келіп. Бәрі 40-50 баңды кетіп жатыр. Жақсы. Осылардың осының бірі 200 жылдық саясат қой. Қортынды сөз қазіргі жағдайда мынау үлкен осы біздің осындай аласапыранға, осындай бір үлкен бір бір-бірімізге деген ашу закет, біреуіміз ана ел билік жек көреміз, біреуіміз бір-бірімізді жек көреміз, біреуіміз ана масқап жаздыр жек көреміз, біреуіміз ана балу ана пірлігі не алтты деп бұны айналып келгенде бәріміз бір қазақпыз да, айналып бір-бірімізді жек көріп жүрген, бір-бірімізді жек көргізіп атқанда, бір кезінде атқан біздің арамызда тұрған осындай ібілістің ұрпақтары, ібілістің атқарушылары. Сондықтан бұның бәрін біз қоғам болып күресіп, қоғам болып осы бірлікке келу үшін бір ақ нәрсе бар, ол құдайшы болды. Құдайшы болу үшін біз мына ата-бабаның әруағына, өзіміз ата-бабаларымыз тастап кеткен мирасына, енді сол тылсымнан шырылдап бізге беріліп жатқан аянына, уақиына, сен аян алмасаң, оны оқи алмайтын алмасаң, соған жетуге тұрысып, осындай бір бірлікке келуіміз керек та. Мінекей, осының ортасын табуымыз керек. Біз ата дәстүріміздің қадірін енді білетін уақытымыз болды. Енді болдық, осымен азып, тозып, бұдан артық баратын да, бұдан артық шығатын да жол қалған жоқ. Бұдан енді әрі қарай ешқашанда мен әлімнен бір қарыз ала бер, әлімнен бір халықтың алын бәрін жалпы ондай болдырмайды Құдай енді. Міне үкім түсті. Өйткені егініміздің жартысы күйеді, ертең ана ракетамыз құлайды, мына су апаттары не қылады, біздің тапқан табысымыз бәрін осы табиғаттың ғана Құдайдың бізге теңестірген осы отырған хикметтеріне, жаратқан апаттарына жұмсаймыз да отырамыз, жұмсаймыз да отырамыз. Сонан кейін ертең арамыздан мінекей ана тұрған қыздарымыз, қазір жалаңаш жүрген, шалба жүрген қыздарымыздың бәрі киімсіз, осындай жетесіз, ойсыз балдар туып жатыр. Біз соны санап жатырмыз, қазақ пәлен болды деп. Ал енді олардың ертең ойланатын, олар ертең мына қоғамға керек адам шықпайтын ба, қазақ шықпайтын болса, бәрі шетел қашатын болса, бәрі әшейін тек хайуан сияқты деп ішкен жеген мәз болатын болса, онан біз қалай біз қазақтың соңын көбейтіп, біз қазақ болып бұл өмірде қаламыз мінекей. Осы жағын ойлану керек та. Құр әшейін қазір санға, сипырға қалған дүниемізге мақтанып біз болдық енді. Енді бір ақ нәрсе қалды, біз енді қазақ екеніміз әлемге танытатын уақыт бар. Оған мүмкіндік те бар, оған бізге қазір жағдай да бар. Әлде кеш емес. Әлде біз өзімізді өзім танып, егер де шынымен осы керемет қоғамға, осы қазақтың осы тектілігіне, осы қазақтың осындай болатынына жанасайтын шынымен адам болатын болса, әуелі өзіне қарасын да өзін түзесінші. Міне, әркім, әрқайсымыз өзіміз десек, бүкіл бір тұрған бізді, тұрған біз, сонда біз Аллаға не істейміз? Иман келтіреміз әрқайсымыз. Аллаға иман келтіру деген біз осы әлемдік қуатқа қуат қосамыз. Әркім өзіне қарасын, әркім өз отбасын түзесін, әркім өзінің басына жауап беретін жағдай келу керек та. Құр енді жетеді де бәрін бір біріміз түзеп болған шығармыз осы уақытқа дейін. Қазір түзегіз бәрі тым балаға дейін ақыл айтып кетті бәрі. Енді әрқайсымыз өзімізді әсіресе мына үлкен кісілер.